Шымкентте 7 қыркүйек күні Тәуке хан даңғылында болған жол апатына қатысты жаңа мәліметтер белгілі болды. Жүргізушілердің өздері былай деп түсіндіреді. Впереди стоял Мерседес, кошка, и получилось, сзади у нас ехала газель. То есть ударил. По инерции я уже ударил Мерседес, а Мерседес уже дальше кошка, и в принципе так все и случилось. А ребенок как себя чувствует на сегодняшний день? Неплохо, хотя ну, ее отправили в школу, она только вечером отошла уже, в принципе. Всего этого. Опель көлігін алып келе жатқан «Газель» эвакуатор жоғары жылдамдықпен келіп, Аймауытов көшесі мен Тәуке хан даңғылының қиылысында тұрған «Хюндай Акцент» көлігін соғады. Өз кезегінде бұл жеңіл көлік алдында тұрған «Мерседес» пен «Ниссан Кашкайды» соққан. Эвакуатора, он не успел затормозить и всех нас собрал. Да, собрал. А вообще вы заметили на светофоре, сколько таймер сколько показывал времени? На светофоре таймер уже показывал около 6 секунд. Вот. Мы уже собирались трогаться, потому что впереди меня машина уже потихонечку отъехала. Айта кету керек, жол апатын салдарынан жүргізушілер мен жолаушылардың ешқайсысы зардап шеккен жоқ. Дегенмен көліктерге едәуір материалдық шығын келген. Шымкентте көлік жүргізушісі жаяу адамды қағып оқиға орнынан қашып кетті. Келеңсіз жағдай кешкі сағат 9:30 шамасында Дамбы көшесінде болған. Оқиға орнына жәбірленушінің қаны жайылған. Бұған қоса туфли де жатыр. Полиция қызметкерлері келген кезде жарақат алған азамат та автокөлікте болған жоқ. Ал куәгерлер жәбірленушіні жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кетті дейді. Ал Жигулиге мінген жүргізуші оңтүстік шағын ауданын бетке алған. Осы маңда іздеу жұмыстарын жүргізген полиция қызметкерлері алдыңғы терезесі сынған Жигулиді тапты. Күдікті автокөлікті жергілікті тұрғындар да байқаған. Олардың айтуынша рөлде жас жігіт, ал қасында бір қыз отырған. Автокөлік тоқтаған соң екеуі қолдарындағы сөмкелерін лақтырып тастап қашып кетіпті. Қазір криминалистер саусақ іздерін алып, полиция қызметкерлері іздеу жұмыстарын жүргізуде. Оңтүстік Қазақстан облысының полицейлері қоғамдық тәртіпті сақтау мен заң бұзушылықтарын алдын алуға бағыттаған рейдтерді жалғастыруда. Таяуда Түркістан қаласында кең ауқымда осындай іс-шара өтті. Нақты айтқанда, тәртіп сақшылары тасжолда көліктерді тексеру барысында Түркістан-Балтакөл тасжолының бойынан Мерседес автокөлігін тоқтатады. Оның рөлінде Түркістан қаласы мен Ордабыз ауданының 1983, 1985 және 1991 жылы туған тұрғындары отыр. Автокөлікті тінту барысында полиция қызметкерлері ірі қараның денесін тапты. Бұған қоса 12-ші калибрлы аңшы мылтығы мен пышақ және өзге де айғақ заттар тәркіленген. Осыған байланысты үш жігіт мал ұрлығын жасады деген күдікпен тергеуге алынып, сұрау салу барысында 13 мал ұрлығына қатысы бар екені анықталған. Қазір қылмыссыз қозғалып, тергеу тексеру жалғасуда.